халықтың аз қамтылған және әлеуметтік осал топтарының кепілсіз тұтынушылық несиелерінің негізгі қарызы және сыйақы мен өсім ақысын жабуға үкімет 105 миллиард теңге бөледі. Оның 88,5 миллиард теңгесі республикалық бюджеттен алынады, ал 17 миллиардқа жуығы проблемалық кредиттер қорының облигацияларын шығарудан түседі. Бұл туралы қаржы министрі Әлихан Смайылов мәлімдеді. Жеңілдіктер кімге жасалады? Қалай жүзеге асады және қашан басталады? Әріптесім Талғатбек Әбдіғожа толығырақ тарқатсын. Несие алып, несібесін банкпен бөлісіп отырған халыққа мемлекет көмек береді. Маңызды шешімді кеше президент қабылдап жарлыққа қол қойды. Енді оған халық қалай қол жеткізеді? Бүгін үкімет мүшелері осы тақырыпты толық түсіндіруге арналған брифинг өткізді. Біздің ұққанымыз жеңілдіктің басты шарттары мыналар. Несие кепілсіз және тұтынушылық мақсатта алынуы керек. Бірінші маусымға дейінгі берешегі 3 миллион теңгеден аспауы шарт. Және несие алушылар мына әлеуметтік топта болуы тиіс. Біріншіден көп балалы отбасылар. Көп балалы отбасылар дегеніміз 4, одан да көп 18-ге дейін балалар бар отбасылар болып саналады. Екінші, асыраушынан айырылу жағдайына байланысты төлем алатын отбасылар. Яғни қазір біздің мемлекетте 600 мыңға жоқ асыраушыдан айырылған отбасылар бар. База бойынша осындай отбасылардың қаншасы кредиті бар қаралады. Келесі мүгедек балалар бар. 18 жастан асқан бала жасынан мүгедектер бар отбасылар. Бүгінде Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің базасында осы топқа жататын 933 мың азамат бар. Енді үкімет мүшелері банкке борышкерлердің тізімін алып, осы азаматтардың қаржы ұйымдарына қарызы бар жоғын анықтайды. Алдын ала есеп бойынша қазірде осы топқа кіретіндердің 50%-ға жуығының, яғни 443 мың азаматтың банкке берешегі бар. Үкімет олардың негізгі қарызын өтеуге 300 мың теңге көлемінде көмек береді. Осының өзі 250 мың адамның жалпы қарызын толық жауып тастауға мүмкіндік жасайды. Негізгі борышты өтеу мемлекет тарапынан болады. Жаңа айтылғандай 88 миллиард теңге республикалық бюджетте көзделеді. Оның үстіне тағы да 17 миллиард теңге біз мемлекет тарапынан ФПК арқылы тиісті облигация шығарып тағы да тартамыз. Сонымен 105 миллиард теңге мемлекет тарапынан келеді. Ал жаңағы айыппұлдар мен пеня бойынша 75% расында да қаржы организацияларынан тарапынан өтелетін болады. Бұл жұмысты Ұлттық банк жаңағы банктермен бірге шағын қаржы ұйымдарымен бірлесе отырып жасайды. Сонымен қатар төлем қабілеті төмендеп, негізгі қарызына айыппұл мен өсім қосылып жатқан азаматтарға жеңілдік жасалады. Бұл жерде әлеуметтік санат ескерілмейді. Более 5 миллионов человек. Шамамен 5 миллионнан астам адам банктермен шағын несие ұйымдарынан кепілсіз тұтынушылық қарыз алған. Олардың ішінде кейбіріне айыппұл салынып, негізгі қарызына өсім жүріп жатыр. Оның сомасы 48 миллиард теңге шамасында. Солардың барлығының айыппұлы мен өсімі шегеріледі. Яғни қаржы ұйымдарынан бұл соманы проблемалық несие қоры жеңілдікпен сатып алады. Осылайша халықтың қаржы ұйымдары алдындағы қарызы біраз жеңілдейді. Енді мұндай жағдай қайталанбас үшін табысы күнкөріс деңгейінен төмен азаматтарға несие беруге тыйым салынады. Ұлттық банк кепілсіз тұтыну займдарын беру кезінде қосымша реттеу шараларын қабылдайды. Олардың ішінде займ алушының жалпы қарыздық коэффициенті, банктердің жеке капиталына деген қосымша талаптар күшейеді. Айтпақшы, президент жарлығын жүзеге асыруға дайындық жұмыстары 9 шілдеге дейін аяқталып, 2 ай ішінде несиеге қатысты көмек толық аяқталады деген жоспар жасалды. Талғатбек Әбдіқожа, Ерлан Наурызбаев, хабар 24.